Қайырлы кеш, Ирина. Кеш жарық. Ирина, сөздің шыны керек көтеретін тақырыптың ауаны тымауыр. Түнгі көбіректер олардың лас өмірі туралы нем айтылады. Бірақ оны жиі көрсету қоғамға қаншалықты қажет деп ойлайсыз? Алматыдағы 100-ге жуық жеңіл жүрісті қыздардан ВИЧ инфекциясының анықталуы ол сол қоғамның қауіпсіздігіне сын. Бүгінгі тақырып кеселі көбелек. Бірге көрейік. Жетінде көше кезген жүкті келіншектің көздегеніне. Сіз аяғыңыз ауыр ма? Иә. Онда неге көшеде жүрсіз? Қандай қажеттіліктен көшеге шықтыңыз? Қонақ үйлер неге жаппай жеңіл жүрісті қыздардан бас тартып жатыр? Қыздар жоқ. Бұл жағдайға ВИЧ-пен ауыратын бикештердің себеп болуы мүмкін бе? ВИЧ инфекциясын жұқтырды деген баппен біз оны қылмыстық жауапкершілікке тартыламыз. Ал былғанған бизнес бикештерінің өзі не дейді? Кеселді көбелек. Көшеде көбелек ұшып жүр. Түнде кеш қарайса болды қысқа көйлегін киіп, көше бойында болғандайтын бикештер әлдеқашан түнгі көбелек атанып кеткен. Олардың арасында кім жоқ дейсіз? Дәл осы кір кәсіп үшін шетелден арнайы ат арылтып келгендері көп. Табақтай дипломын түнгі тіршілік үшін тәрк еткендер де, баласын бағу үшін арсыз айлық алатындар, тіпті қолынан іс келсе де, осы бизнеске өздерін байлап қойғандар да жүр. Мамандығым жастар аз. Жалпы, стилист. Өз таңдауы әрине, бірақ әлі жарық дүние көрмеген олардың болашақ бейкүнә сәбилерінің жазығы не? Өйткені көше кезген сылқымдардың кейбірінің аяғы ауыр. Тіпті жүкті күйінде көлденең келген көк аттының көңілін көтеріп жүрген жеңіл жүрісті қыздардың бірінің ішінде 5 айлық баласы бар. Сіз дәрігерге қараласыз ба? Иә. Қаралып тұрасыз ба? Сіздің аяғыңыз ауыр ма? Иә. Онда неге көшеде жүрсіз? Қандай қажеттіліктен көшеге шықтыңыз? Жауап бермеді. Не айтады? Кімнің алдында не деп ақталмақ? Ал мына бой жеткен болса, аяғым ауырлағалы көшеге шығуды қойдым деп ақталды. Болған соң ол жұмысты... Вот сендердің каждый сөздерің, бәрін, каждый второй... Яғни ол жұмысты... Мен кетін деп атырма ауылғашы, ертен кетім. Яғни негізі көшеде тұрғаныңызды мойындайсыз ғой, бұрын жақсы. Қазір аяғыңыз ауырлағалы бері ол жұмыспен айналысып жоқ, жоқ. Бірақ ол жұмысты істеген. Ескерткен ондай жұмыс жасамады, кет көшедім деп кет қағам. Полиция қызметкерлері күн сайын, түнде де қоғамдық тәртіпті қадағалау үшін арнайы рейд жүргізеді. Міне, бұл топ бір ғана ауданның тыныштығын күзету кезегіне шығу үшін сап түзеп тұр. Бұзақы, маскүнем, қарақшылардан өзге полицияның бақылауына түнгі тыныштықты бұзуға бір кісідей атсалысатын бұл бойжеткендер де алынған. Дәл осылай күнде ары-бері өткеннің жолын аңдып, қызметін ұсынып жүрген жеңіл жүрістілер полиция бөлімшесіне жеткізіледі. Күнделікті 145 аралығында адамдар тасылады. Олардың 70-80-і жеңіл жүрісті өткен қыздар. Мұнда олардың аты жөн тіркеліп, 3 сағаттан соң босатылады. Өйткені одан ары ұстап отыруға заң бойынша рұқсат жоқ. Ал уақытша қамауға алынғанын білетін бойжеткендер өздерін тым еркін ұстайды. Әрине, көшеде еркін жүріп үйреніп қалды ғой. Үстінен арыз түспесе, әлдекімнің көңілін көтерген үшін жауапқа тартылмайтынын біледі. Қонақ үйде ұсталса, ең болмаса қожайын кінәлі болып шығарады. Жауапкершілікті мойнына алып, олар да қыздар жоқ деп есіктерінің алдына жаппай, жапа тармағай жазып қойған. Неге работаем с девочками вообще? Міне, екінші қонақ үй, үшіншісі, төртінші. Шамамен 7 қонақ үйдің есігін қағып ішкендік. Қыздар жоқ. Сейфуллин даңғылының бойындағы қонақ үйлердің басым бөлігі көшедегі қыздарды өздеріне кіргізбейтінін айтып азарда безер болды. Полиция бұл соңғы 3 жылдағы жұмыстың нәтижесі дейді. Ал құқық қорғау органының таяуда таратқан ақпараты көп жұрттың жағасын ұстатты. 100-ге жуық жезөкшенің ВИЧ, яғни адамның иммундық тапшылығы вирусын жұқтырып алғаны анықталды. Жария еткен ақпарат бұл ресми
каналдармен түскен ақпарат, яғни қалалық спид орталығынан ресми сауал арқылы түскен мәлімет. Ал республикалық спидтің алдын алу және оған қарсы күрес жөніндегі орталық мамандары аталған науқастар 1987 жылдан бері тіркеуге алынғандардың саны дейді. Данная информация говорилась о тех 98 лицах, которые в своем эпитанамнезе хотя бы один раз упоминали проведение наличие сексуального опыта. Ал орталықтың 30-шы қараша күнгі мәліметіне сүйенсек, республика бойынша 17652 адам ВИЧ-дертіне шалдығыпты. Ал жаман дерттің соңғы стадиясы, яғни спидпен ауыратындардың саны 527 адам. Ауру ошағы көп шоғырланған аймақ Алматы. Мұнда 100 мың адамға шаққанда 212 науқас. Екінші орында Павлодар облысы 201, үшінші Қарағанды облысы 190, төртінші Шығыс Қазақстан облысы 159 адам ВИЧ-дертіне шалдыққан. Мамандар өзінің жұқпалы ауруының бар екенін біле тұра емделуден бас тартатын. Тіпті қасаққана жұқтыратын науқастардың да барын жоққа шығармайды. Мәселен, 2006 жылы дәрігерлердің кесірінен ВИЧ-дертіне шалдыққан балалардың кейбірінің атанасы түрлі себептен емнен бас тартқан. Қазіргі таңда 8 ана мен бала орталығының мәліметі бойынша 8 бала антиретровирустық терапиядан бас тартуда. Оның әр баланың өзі жеке причиналары бар. Сіздің денсаулығыңыз туралы ешқандай анықтама құжат сұраған жоқ па сізден? Жоқ. Ал көшедегі көбелектердің денсаулығы олардың клиенттерін аса алаңдатпайтын сыңайлы. Өйткені сұраныс болмаған жерде тірі тауар көшеде тұрмаса керек. Дәрігерге қарап тұрасыз? Әрине қараламыз. Осы жерде пропискамыз 9-ыда. Спид-центр полностью қараламыз. Өзіміз үшін бала бар. Мектептен де тексереді постоянно. Флюорография, өкпеңді де қаның бәрі тексереді. Бұл сылқымдардың сөзіне қаншалық сенуге болады. Өйткені адамның ары саудаға түсетін түнгі бизнесте шындық, ұят туралы әңгіме айтудың өз ерсі. Біз бойжеткендердің бет-бейнесін көрсетпедік. Қызым Алматыда жұмыс істейтіп, алаңсыз жүрген ауылдағы атанасының жүрегін ауыртқымыз келмеді. Оның үстіне көбі өзіміздің қарагөздер. Жеңіл жүрістілердің арасында қыша кейінген қазақтың жігіті де жүр. Масқара дейміз бе? Әлде либералдықпен оған да түсіністікпен қараймыз ба? Жоқ, Құдай бетін ары қылсын, әйтеуір бізге келген кесел емес деп қол қусырып қарап отырамыз ба? Бірақ қоғам бірге күреспесе, ол кесепаттың кез келгенге келмесіне кім кепіл? Айналасы 10 жылдың ішінде елімізде ВИЧ-пен ауыратын науқастардың саны 16800 адамға өсіпті. 2005 жылы 850 науқас болған, ал қазір 17652 адам.